Осы болған үрейлі жағдай тура 8 жыл бұрын орын алған болатын. Ол кезде мен солтүстік жақта өмір сүрдім, сондықтан ауа райы өте суық болатын. Жаздың күні ең максималды ыстығы +15 градусқа дейін жететін, ал қыста тіпті -30-ға дейінгі температураға түсіп кетеді. Ал бұл жақтың жауған қары өте қалың, бір жауса болды бүкіл қала ішін толтырып тастайды. Ал егерде аяқпен басатын болсаң, толығымен кіріп кетесің. Қазір шүкір ол аязды жерден көшіп кеттім, бірақ суық ауа райына байланысты көшкенім жоқ. Өте жаман оқиға басымнан өткеннен кейін бәлесінен аулақ деп алыс жерге қоныс аудардым. Сол кезде 8 қаңтар күні еді. Негізі ауа райы кешке дейін керемет болып тұрған, бірақ кенеттен кешкісін қар дейтін қатты жауып кетіп, күн деген аяздап, дала деген борап кетті түнімен. Осылай осы қатты боран 3 күнге дейін созылды. Үйден далаға шығуға мүлдем мүмкіндік болмады. Қайта арада 3 күн өткен соң ауа